Қайырымдылық шарасын ұйымдастырып жатқан осы кішкентайлар. Мейірім шығармашылық орталығының балалары бүгін өз туындыларын жәрмеңкеге қойып, түскен қаражатты көмекке мұқтаж жандарға табыстамақ. Балаларды шығармашылыққа баулып, тегін білім беретін мекеме өз жұмысын бір жыл бұрын бастапты. Үйірмелерге 500-ге жуық бала қатысады. Орталыққа өңірдегі ең мықты ұстаздар жиналған. Бағдарлама бойынша 4 жастан және 18 жасқа дейінгі мектеп оқушылары бұл үйірмелерге тегін қатыса алады. Біздің орталықта 12 түрлі үйірме бар. Көркем сөз оқу, шешендік өнер, видео түсірілім және монтаж үйірмесі, мүсіндеу, кестелеу үйірмесі, батик үйірмесі, оригами үйірмесі, вокал үйірмесі бар, актерлық шеберлік үйірмесі бар. Осылардың барлығы толықтай балалар қуана-қуана қатысып жүр. Себебі барлығы тегін, балаларға барлық жағдай жасалған. Нау әуе шар, мен онымен ұшқым келеді. Мынау газеттен жасаған қолшақ. Оны мен өзім қолынан жасадым. Оның мойнында және де қолында әшекей бұйымдар бар. Қайырымдылық шарасына балалар қуана-қуана ат салысып жүр. Асқан ұқыптылықпен, ерекше махаббатпен жасаған заттарының бәрін ала келіпті. Игі іске ат салысқан балалар дән риза. Мен бүгін торттың суретін саламын. Әрине көріп тұрсыздар, мен сурет үйірмесіне қатысамын. Одан бөлек кестелеуде үйірмесіне қатысамын. Осылай мен заттарым бәрін жинақтап, қайырымдылық жасауға келдік. Қайырымдылыққа мен бір үлесімді қостым деп ойлаймын. Міне, оқушылар үйірмелерден үйренгендерін паш етуде. Көңілге керемет, қолда қылғалам, қиялдары да ерекше. Алина, сәлем. Сен не істеп жатсың? Мен сурет салып жатырмын. Қандай сурет? Ай, сол жұлдыздар, сол сурет. Мен оны бұрында интернеттен көрдім. Сосын кейін барып есімде қалып қалған, салғым келді. Түнгі кеште сурет салып жатырмын. Күн бар, сулар бар, таулар бар. Біздің осы тоқыма тоқу үйірмесіне 20-ға жуық оқушы қыздар қатысады. Барлығы осы үйірмеге аса қызығушылықпен келеді. Бүгінгі шараға біз осы оқушылардың қолдан тоқылған бұйымдарын алып келдік. Әр суреттің бұйымның өз ерекшелігі бар. Себебі махаббатпен жасаған. Шәкірттер мен ұстаздар мектепке келген ата-аналарда қызығып алып жатыр. Біздің орталықта балалар тек қана шығармашылықпен айналыспайды, олар өздеріне жаңа дос табады, жаңа орта табады. Ұстаздарымыз да сол үшін қолдарынан келген барлығын жасап жатыр. Тегін үйірмелердің арқасында балалар бос уақытын тиімді әрі қызықты өткізеді. Жасөспірімдердің дамуы мен тұлға болып қалыптасуын көздеген мемлекеттік бағдарламалардың маңызы да осында.